Қайырлы күн, Кентау қаласының тұрғындары және әлеуметтік желі белсенділері. Біз брифинг өткізгелі отырмыз. Бұндағы тақырып қазіргі таңда өзекті тақырыпқа айналып отырған міндетті әлеуметтік медицина сақтандыру жүйесі бойынша баяндалатын болады. Спикер Кентау қалалық емханасының профилактикалық бөлім меңгерушісі Жұлдыз Өмірзаққызы Акмалаева. Ендеше алдымен регламент бойынша баяндамашыны тыңдап алайық, содан кейін сұрақтарыңыз болса, тікелей эфирде жолдауларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Тағы да қайталап өтейік, Кентау қаласы әкімдігінің Инстаграм және Фейсбук парақшасында тікелей эфир жүргізілуде, сол арқылы медициналық сақтандыру бойынша сұрақтарыңызды жолдауларыңызға болады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру Қазақстанның барлық сақтандырылған азаматтарына, жынысына, жасына, әлеуметтік мәртебесіне, тұрғылықты және жері менен табысына қарамастан медициналық және фармацевтикалық көмекке тең қол жетімді кепілдік береді. Яғни осы мәмс жүйесінің қазақстандық модель әлеуметтік бағдарланған боп табылады. Яғни халықтың 15 жеңілдік санатындағы 11 миллионға жуық азаматқа мемлекеттік жарна төленіп отыр. Оның ішінде балалар, алтын алқа, күміс алқа иегерлері, бұрын батыр ана атанғандар, сонымен қатар аналар, Ұлы Отан соғыс ардагерлері, мүгедектер, жұмыссыз ретінде тіркелген азаматтар, интернат мекемелерінде оқытылып жатқан, тәрбиеленіп жатқан тұлғалар, сондай ақ техникалық кәсіптік орта білімнен кейінгі және жоғарғы білім беру ұйымдарында күндізгі бөлімде оқып жатқан студенттер, резидентурадағы формасындағы жоғарғы оқу орындағы білім алып жатқан тұлғалар төленіп жатыр мемлекет тарапынан. Бұдан өзге жарна төледен бала тууға, бала асырап алуға, 3 жасқа дейінгі бала күтіміне байланысты демалыстағы тұлғалар, жұмыс істемейтін жүкті әйелдер, 3 жасқа дейінгі баланы тәрбиелеп отырған жұмыссыз азаматтар, зейнеткерлер, әскери қызметкерлер, арнаулы мемлекеттік қызметкерлер, жұмыскерлер, құқық қорғау органдары жұмыскерлері ең төменгі деңгейдегі қауіпсіздік мекемелерін есептемегенде сот шешімімен мекемелеріндегі айыбын өтеушілер. Уақытша ұстау оқшаулағыштағы мен тергеу оқшаулағыштағындағы азаматтар босатылады. Арнайы мемлекеттік міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінде екі пакет бар. Яғни біріншісі тегін медициналық көмектің кепілдендірген көлемі және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Оларға сәйкес адамдар медициналық көмек ала алады. Яғни бірінші тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлеміндегі көмек жедел және кезек күттірмейтін медициналық көмек. Яғни емханаларда қызмет көрсету, алғашқы көмек көрсету және де жалпы бірінші санитарлық авиацияны сондай-ақ елдегі эпидемиологиялық жағдайдың нашарлауына алып келетін ауруларды кезінде ұтқыр бригадаларының қызметкерлерін қоса алғанда осы көмектер көрсетіледі. Ал мәмс жүйесі бойынша, яғни мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру жүйесі бойынша адамдар мына төмендегі қызметтерді емханалардан ала алады. Бірінші профилактикалық медициналық тексерулер, бейінді дәрігерлердің, учаскелік дәрігерлердің жолдамасы бойынша қабылдауы мен консультациясы, бейінді мамандардың созылмалы аурулары бар адамдарды динамикалық бақылау, уәкілетті орган бекіткен тізбе бойынша халықтың жекелеген санаттарына шұғыл және жоспарлы нысанды стоматологиялық көмек көрсету және де диагностикалық қызметкерлер. Оның ішінде зертханалық диагностика, ультрадыбыстық зерттеу, рентген, компьютерлік томография және де МРТ сияқты қызметтерді ала алады. Және де мамандандырылған оның ішінде жоғары технологиялық стационарлық медициналық көмекті ала алады. Және де медициналық оңалту. Стационарлық және стационарлы алмастыратын жағдайларда мамандандырылған медициналық көмек көрсету кезінде дәрілік заттармен қамтамасыз ету. Осы жоғарыда айтылған көмектерді міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорында сақтандырылған адамдар, яғни осы көмектердің барлығын толық ала алады. 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы мен айлық есептік көрсеткіштің өсуіне байланысты міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға төленетін жарна мен аударымдардың мөлшері өзгерді.
атап кетсек, жаңа жылдан бастап ең төменгі жалақы 42500 теңгеден 60000 теңгеге дейін өзгерді. Яғни 2917 теңгеден 3063 теңгеге дейін міндетті әлеуметтік сақтандыру қорының жарнасы өзгерді. Алғашқы медициналық көмек және де медициналық әлеуметтік міндетті әлеуметтік медицина қорына құю мәселесінде қала тұрғындарында бір айлық көрсеткіш 3063 теңге болса, ауыл тұрғындары үшін 1531.5 теңге болып өзгерді. Жалпы науқастарды қолдау мақсатында қордың арнайы қолдау 24.7 мобильді қосымшасы және Telegram-дағы сақтандыру бот, арнайы боты және 14.06 жедел желісі жұмыс жасайды. Осыған хабарлау арқылы және ботқа кіру арқылы науқас өзінің сақтандырылған, сақтандырылмағанын және де жаңағы айма-ай құйып отқан қаржысын бақылап отыруға болады. Құрметті қала тұрғындары, тағы да естеріңізге сала кетейік. Брифинг тікелей эфирде өтіп жатыр. Егер де сауалдарыңыз болса, осы салаға қатысты жолдай отырыңыздар. Менің бір сауалым бар, осы жаңа сөзімнің басында өзекті тақырып деп айтып кеттім. Себебі біздің Кентау қаласы әкімдігінің әлеуметтік желі парақшалары арқылы көптеген осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты көптеген сауалдар түседі. Соның бірі, осыған төлем жасай отыра біз өзімізге қажетті медициналық көмекті уақытылы ала алмаймыз дейді. Себебі барған кезде неге кезек көп болады, уақыты белгіленбеген. Немесе жаңағы анализ тапсыратын кезде үлкендермен балалардың бірге қойып қойған дейді. Сол жағын түсіндіріп өтсеңіз. Негізі емханада қазір барлығы компьютерлік жаңағы КМС бағдарламасыменен бекітілген. Барлық жерде бізде көптеген ондай ұзақ күттіретін кезек болмайды. Барлық дәрігерлерге график ашылған, барлық уақыты менен сағаты мен қабылданады. Біз аптасына бір рет ашамыз графикті, кезекті дәрігерлерге барлығына және де ол кезек көп күту деген бізде қазір ондай нелер жоқ. Барлығына уақытыменен, өз уақытымен науқастар келіп, көрініп жатыр. Ал жаңағы анализге келетін болса, анализде балалар бөлімінде бөлек, бізде үлкендерде бөлек қазір. Және де екі бөлімнен, екі кабинеттен берілген. Ондай кезек бізде байқаған емес біз. Онда жаңа төлем бойынша айтып өтсеңіз. Төлем бойынша, егер мысалға бір науқас 10 ай төлеп келіп, бір ай төленбей қалса, ол 10 ай төленгені тұрады, бірақ соңғы төленген бір айының төленбеуіне байланысты ол кісі статусынан айырып қалады. Яғни сақтандырылмай қалады, сақтандырылмаған деп шығып тұрады. Егер соңғы сол бір айын барып төлейтін болса, ол қайтадан сақтандырылған болады. Яғни ол тек қана сол 10 ай төлеп, 11-ші айы төленбей қалған бір айын ғана төлейді. Ол бірден статусы өзгереді, сақтандырылған болып шығады. Және де қазір барлығына қол жетінді халыққа почта арқылы, болмаса үйде отырып Каспи Кизет арқылы төлеуге болады. Бұл жеке тұлғаларға қатысты төлем жүйесі? Бұл жеке тұлғаларға қатысты. Ал жаңағы айтып кеткен 15 санаттағы науқастар, ол үкіметтен берілетін, үкімет төлеп отырады, одан ешқандай кедергі сақтандырылмай қалды, жаңағы төленбей қалды деген бізде ондай нелер жоқ. Сұрақта бар ма тікелей өтіп жатқан? Тағы да айтарыңыз болса тұрғындарға, хабарламаларыңыз болса? Хабарлама қазір 2022 жылдан бастап бізде мәмс жүйесінде мынандай жаңалық бар. Яғни бұрыннан сақтандырылмаған бізде халықта арасында бар ғой. Бұрыннан бір жылдан бері, бір жарым жылдан бері сақтандырылмай жүрген науқастар бар. Болмаса халықтар бар, осы медициналық көмек ала алмай жүрген. Сол кісілер мысалға қазір бізде сәуір айы болатын болса, сәуір, мамыр, маусым айына 3 айға бірденнен 3 айлық жарнаны төлеп, маусым айында дейін күтеді. Маусым айына келген кезде ол сақтандырылған болып шығады. Яғни ол бұрынғы жылдың ешқайсысын төлемейді. Бірақ 3 айды алдын ала төлейді дағаны, 3-ші айында ғана емханаға көмек ала алады. Или жаңағы болмаса барлық профилактикалық зерттеуден жаңа өзін тексерулерден өте алады. Егер де бір жеке тұлға
ішіде жұмысқа тіркелмеген болса, ішіде жұмысы жоқ. Жұмысы жоқ, иә. Сол адам қанша көлемінде ай сайын төлеп отыру керек медициналық сақтандыруға? Жаңағы ол ішіде жұмысы жоқ, үйде жатқан жаңағы ішіде тіркелмеген науқастар қаланың тұрғыны болатын болса 3063 теңге төлейді. Егер ауыл тұрғыны болатын болса 1531 теңге төлейді. Сұрақтар бар ма? Жалпы осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін осы жергілікті тұрғындар бүгінгі таңда қалай қабылдап жатыр? Жалпы барлығы орнымен төлем жасап сондай жұмыстар жүріп жатыр ма? Бізде қазіргі 2021-2022 жылы төлену жақсы, Кентау халқы бір шама бері түсінді осы жүйені. Алғашқы уақытта қиындықтар болды, бірақ қазіргі таңдан халық түсінді. Өйткені келген кезде жаңа көмек алу керек, профилаксиялық тексеруден өту керек. Өткенде мәмс жүйесін төлеп атқандар бар, жаңа 15 санаттағы адамдар өзі профилактикаға тексеруден өтіп, келіп тексеріліп, көмегін алып атқаннан кейін халық енді бір-бірінен естиді ғой. Жеке төлеп атқандар да бар, өзі үйінде отырып төлеп келіп көрініп жатқандар бар. Бұрынғыдағыдай емес, қазір жақсы. Сұрақтар бар ма тікелей эфирде? Қайталап өтейін онда, құрметті қала тұрғындары, егер де кеш қосылғандар болса, сіздерге бүгінгі брифингтің тақырыбын тағы да қайталап өтсем, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша брифинг өткізілуде спикер Кентау қалалық емханасының профилактикалық бөлім меңгерушісі Жұлдыз Өмірзаққызы Акмалаева. Егер де осы міндетті әлеуметтік сақтандыруға қатысты сауалдарыңыз немесе өтініштеріңіз, ұсыныстарыңыз болса, тікелей эфирде жолдауларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Және де қазір Телеграм өте дамыған уақыт қой, қазір жаңа айтып кеттім ғой. Телеграмда да отырып, жаңағы сақтандыру боты арқылы өзінің сақтандырылған, сақтандырылмағаны емханаға келмей тұрып білсе де болады. Ол Телеграмда қалай аталады? Сақтандыру бот, арнайы боты. Медициналық сақтандыру жүйесінде жас айырмашылығы бар ма? Мөлшерлемелері, жас мөлшерлемелері, қанша жастан деген сияқты? Медициналық әлеуметтік сақтандыру дегенде жас айырмашылығы жоқ, бірақ жаңа айтып кеткендей 15 санаттың ішінде балаларға мемлекет төлейді. Және де жаңағы жоғары оқу орындарындағы студенттерге резидентура, жаңағы жоғары оқу орындарындағы студенттер, оқушыларға мемлекет тарапынан төленеді. Ал арғарай егер ол кісілер студент болмаса, оқушы болмаса, уже 18 жастан жоғарыларға уже үкімет төлемейді. Ендеше сұрақ жоқ болса, онда қажетті ақпараттың бәрі берілді деп ойлаймыз. Егер де кеш кіріп бұл брифингті көріп жатқан болсаңыздар, сауалдарыңыз болса, жолдай отырыңыздар. Халық емхана тарапынан жауаптары берілетін болады. Ендеше аманда жүздескенше, сау саламатта болыңыздар.